Иранның ядролық мәселесінде ілгерілеушілік бар. Екі күндік келіссөздерден кейін алтылы өкілдерімен Ислам Республикасының жоғарғы ұлттық қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Саид Джалили Алматыда брифинг өткізді. Күні кеше алтылы өкілдері 5 бөлімнен тұратын ұсыныстарын Иран делегациясына таныстырып, ойлануға уақыт берген. Бүгінгі келіссөздердің қорытындысында Иран тарапы мәселеде ілгерілеу бар, алтылық біздің қойған талаптың кейбірін ескерді деп мәлімдеді. Иран ұсыныстары әлі де зерделемек. Сондықтан келіссөздерден нақты қандай келісімдерге қол жет кені оның мазмұны қандай болғаны жасырын күйінде қалды. Енді 4-ші раундтағы бітімгерлік шара әрі қарай сарапшылар деңгейінде жалғасады. Ол кездесу биыл Стамбулда наурыз айының 18 мен 19 аралығында ұйымдастырылады. Ал кезекті 5-ші раундтағы келіссөздер сәуір айының 5-6 күндері Алматыда өтетін болды. Қазақ еліне осы шараны өткізуге ат салысқан үшін алғысымды білдіремін. Қазақ президенті де осы мәміленің өтуіне ерекше ықылас қойды. Иран мен алтылық арасындағы соңғы кездесу Мәскеуде осыдан 6 ай бұрын өткен еді. Сол кезде біз өз ұсыныстарымызды келтірген болатынбыз. Солар ішінара ескерілді. Алтылық бұл жолы ала келген 5 бөлімнен тұратын ұсыныстардың кейбір бөлімдері біздің көңілімізден шығады. Олардың кейбірін іске асыруға болады. Кездесулердің қорытындысына Иран тарапының көңілі толады.